Спорт жаңалықтары. Санаулы күндерден соң футболдан премьер-лига ойындары басталады. Жергілікті Қайсар командасы алғашқы ойынын 8 наурызда Павлодардың Ертіс командасына қарсы өткізбек. Ел біріншілігі алдында аймақ басшысы клуб базасында болып футболшылармен кездесті. Өткен жылы жергілікті Қайсар ел кубогының жеңімпазы атанып, жанкүйерлерге ерекше қуаныш сыйлады. Биыл да дала қасқырларына артылар сенім мол. Маусым алдында қайсарлықтардың құрамына 11 ойыншы қосылған. Олардың қатарында Елдос Ахметов, Қуаныш Қалмұратов және Бағдат Қайыров, грузиялық шабуылшы Эльгуджа Лобжанидзе, кабовердилік жартылай қорғаушы Алвин Фортес, украиналық қорғаушы Ризван Аблитаров, мазамбиттік Файфе Режинал және Александр Колев, Мугамед Парагульков, Иван Пешештер бар. Кездесу барысында клуб басшылығы жаңа маусымға дайындықтың жоғары деңгейде екен атап өтті. Ал қайсарлықтар облыс әкіміне 12-ші жанкүйер ретінде спорттық киім үлгісін тарту етті. Осы жылы сол жетістіктерді әрде арттырып, сол жеңістерге жетеміз деген ойдамыз. Ол үшін барлық жағдай жасалып жатыр. Сізге соған көптен көп рахмет. Енді жанұямызға, қайсар деген жанұямызға енді жаңа ойыншылар қосылып жатыр. Енді олар да өздерінің үлестерін көрсетіп, Европада жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймыз. Енді маусымның алғашқы ойынында енді Құдай қаласа Ертіс командасын ұтып, сізді және осы Қызылорда облысының жанкүйерлерін қуантуға тырысамыз.